Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде өмірі өнегелі жандармен сұхбат құрып, танымал тұлғалармен тілдесетін жанымның жағалауы хабары. Бағдарламамыздың бүгінгі мейманы, құрмет орденінің егері, Батыс Қазақстан облысы және Қаратөбе, Тасқала аудандарының құрметті азаматы, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген дәрігері, денсаулық сақтау саласының үздігі Бақтығали Ахметұлы Ахметов. Бақтығали Ахметұлы, студиямыздың төріне қош келдіңіз. Шақыртуымызды қабыл алып, алтын уақытыңызды арнап, төрімізден табылғаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Мерейлі жасыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Бір сұхбатыңызда мен медицина саласына кездейсоқ келдім деген болатынсыз. Тосыннан жасалған таңдау қалай тағдырыңызға айналды? Мен өзім ауыл жақсы көрем, даланы жақсы көрем. Далада өстім. Әсіресе мына жазғытұры жер көк деген уақытта толған қызғалдақ біздің ауылдың айналасы екі жақ ауылдың өзен бар, соның екі жағы бірдей керемет қызғалдақ, адам қызыққандай болатын еді. Сондықтан мен өзім агроном болуды армандадым. Оқуға бармаған себебім, оқу уақытта бізде селқоз институтына Оралда болған жоқ, тек қана Алматыда болды, біреу ғана. Оған Алматыға баруға ондай қаражат жоқ. Сондықтан бір-екі жыл жұмыс істеп, ақша жинап, сосын барамын ғой деп есептедім ғой. Сөйтіп сондықтан агроном бола алмадым. Сөйтіп жүргенде мен екі жыл жұмыс істегеннен кейін біздің ауылға комсомолдың бірінші хатшысы келді. Образков дейтін еді, атын ұмытып қалдым, фамилиясы. Сол жағы мен жұмыс істейтін колхозға келді, мен бухгалтермін. Соң менің жаңағыдай стажым бар екен, екі жыл біліп, ойбай бізге осындай направление қысып жатыр. Сол уақытта болды ғой. Производственный тәжірибе оқуға, институтқа. Соған бізге керек, сен институтқа жинал деді ғой. Сосын мен айттым, мен қайда барады? Сосын айтқаны Оралдың педагогика институты, Атыраудың педагогика институты, сосын Ақтөбенің медицинский институты. Сосын мен бұлар маған селқоз агроном болғым келеді. Сосын мен ешқайсына бармаймын, олар маған менің мамамды ұнамайды, бармадым. Сосын ол менің ағамды таниды екен. Ағам айтқан ғой, мынау оның общежитие береді, ертең стипендия береді, бәрі керемет производственка деп айда мақтан ғой, барсын деп. Сосын ағам шақырып алды да, барасың жинал деп. Ол уақытта үлкеннің айтқанын тыңдаймыз, менің ағам 25-ші жылғы. Сосын амал жоқ. Содан тіпті әзірленбеген адаммын ғой ешқандай. Сонымен келіп, амал жоқ келіп документ тапсырдым. Документті елдің сол фермаларында келіп тапсырдым. Сосын енді амал жоқ, колхоздан түсем деп ойлағаным жоқ. Әзірленгенде жоқ қой. 28-ші июль күні Оралға келдім. Оралға келіп, тағы да менімен бірге бір жолдас, ол да соған барам, мен институт деп бірге келіп, екеуміз жататын квартира іздеп, әуелі квартира тауып алдық. Сосын оқулық құралдарымыз да жоқ. Барып магазиннен оқулық құралдар, химия, физика, соларды сатып алып барлығын. Сосын барып әзірлендік қой. 28-ден, 30-дан бастап әзірлендік деп есептен. 2-ші август күні экзамен басталды. Мен школда әзірлігім жақсы болғанды. Бүгін отличник болмағанмен жақсы әзірлігім болды. Әсіресе мен мына химия пәніне жақсы болдым. Солай институтқа түсіп кеттім. Жоқ жерден, амал жоқ жерден. Ағамна енді басқа салаға кетіп қалатын мүмкіндік болған кезде, енді медицинадан кетпеймін деген екенсіз. Енді мынау әуелі айттым ғой, бірінші курстарда енді былай қалай солай ойладым, мүмкін ауысып кетерім, мүмкін басқа. Сосын мынау үшінші курсқа барғаннан кейін қызық бола бастады. Мынау онда нағызға керек мамандықтар жөнінде оқулық басталды ма, терапия, хирургия, барлығы солар. Ол уже қызықтырды. Содан бастап, уже кішкене алға кете бастадық. Институтты бітіргенде мені сонда қалдыратын болды. Қалдыр деп қолқа салды ординатурға. Ақтөбенің медицинский институтына бірінші рет ординатур берген, ординатур етуге. Бір ғана предметтен бір ғана кісіге акушерство гинекологиядан. Соған заведующий кафедра акушерство гинекологияда Бульяна Мария Андреевна дейтін үлкен кісі болды. Өте
мухият, билет нужно, электрохондр нужно, керемет адемы, керек жерінде осы дауысын көтеріп жүрет. Амал жоқ саған көңілдарысын сол көтеріп отырған дауысын жүрет, нағыз керек жерлер. Сол кісіға қал деп қолқа салды, бірақ енді айттым ой. Мен жаңағы бірінші курстан бастап, бітіргеннен бастап жұмыс істедім. Түнімен 2 жыл бойына телеграмма тастым түнде. Таңғы сағат 8-ге шейін, кешкі 8-ден 12 сағат түнімен телеграмма тасыйым. Соған және оны жаңа артық орындаған үшін жақсы маған ақша төлеп тұрды. Әрі стипендиям, әрі соны мен оның басқа маған көмектесетін ешкім болған жоқ. Сосын енді жаңағыдай қал дегенде ординатура қалғанда бір ғана ставка береді, бір ғана ставка ол уақытта 75 сом ғана. Мен өзі семья құрдым, бір балам болды. 75 сом мен оны қалай асыраймын? Сондықтан мен қалмай кеттім. Алғашқы еңбек жолыңызды Шалғай ауылдағы ауруханалардан бастадыңыз. Жас маман ретінде барсаңызда ауылдағы жедел жәрдем станциясының ашылуына атсалысып, күрделі оталарға қатыстыңыз. Өңірдің түрлі аудандарында қызметте болдыңыз. Қандай тәжірибе сыйлады? Институт бітіргеннен кейін мені мына Новоказанка дейтін поселок бар, бұл Жаңғал ауданының орталығы. Сонда участковый больница болды, соған жіберді ғой. Мен онда бір күн ғана жұмыс істедім. Сөйтсем, ол уақытта Жаңғал ауданы жоқ, Қазталыпқа қарайды. Мені Қазталыпқа шақыртты, уақытша деп шақыртты, жоқ керіп келіп кесте деп. Содан Қазталыпқа бардым, сол барғанда мені жіберген жоқ, сол Қазталыпқа қалдым. Сонда істеп жүргенден кейін, 6-7 ай өткеннен кейін, осында мені шақыртып, ол уақытта денсаулық сақтау басқарманың бастығы Писмін Семен Петрович дейтін болды. Жөнді адам, жұмысын білетін адам, және өзі бір сонда культурный, сауатты адам. Сол алтыда маған сен мына Шымбет дейді ол уақытта, қазіргі Сырым ауданына, соған бас дәрігер болып бар деп қолға салды ғой. Айттым мен, не бары, ол 65 жылы. 65 жылы мен не бары 26 жастағы боламын, не бары стажым жаңағы 6 ай ғана. 20 шақты күнінен қайтан шақыртты, қайтан келдім, тағы бармайым деп кеттім. Сосын бір айдан кейін тағы шақыртты. Тағы бармайым деп едім, мені кім қалып барды ол кісі? Облыс полкомның заместителі болды, Батықова Мағрупа Қайрошым дейтін. Жұмыскер, ол кісі жұмыскер. Сол кісі қалып барды. Мына осылай бармайды жас маман. Апай қатал да кісі, тәртіпті жақсы сұрайтын кісі, қолына келген көмекті аямайтын кісі керек жерінде. Керек жерінде сенің көкеңді танытады, нағыз сен дұрыс мәселе қойсаң барлығын істейтін адам. Сондай жұмыскер, қолынан келетін адам. Сол кісі алтыда маған ұрысты, сен немене? Саған сені осындай жұмыс тапсырып жатыр. А сен бұлданасың адам. Барасың, бармасың, бір шөткін ішінде аяғың болмасын, оралы болсын да. Әкешем жаңа Тасқала ауданының екінші жүндерін тұрады. Қайдан? Сосын амал жоқ. Келісіп Сырым ауданына жұмысқа бардым. Сырым ауданында мен жұмысқа декабрьде бардым 65-тің. Барсам ауданның жағдайы шамалылау енді қиын. Онда істейтін дәрігер ең дәрігермен қамтамасыз етілген аудан деп айтуға болады бөрілден кейін. Мен барғанда 8 дәрігер бар. Ішіндегі ең жас мен. Сосын енді жұмысқа кірістік. Бірақ белгілі ол уақытта кішкене қазақымыз бар ғой, шеттен келген кісіні көп жаратпайды, жақсы көрмейді. Ал оның содан менің айтқандарым көбін тыңдамай тыңға шығарды осылай. Солай бір 4-5 ай шыдадым. 4-5 ай шыдағаннан кейін сосын мен де қатал кірістім. Жұмыстан шығаратын жұмыстан шығарды. Сөйтіп тәртіпке келтірдік. Содан сол бір жылға жақындағанда менің жұмысымды көруге жаңа Песмін денсаулық сақтау басқармасының өзі сосын облыстық больницаның бастары керек болды, Тёмкин дейтін.
ол заслуженный врач. Сол екеуі келді. Келіп, жаңағы жұмысты көріп, сосын қағаздарды қарап, приказдарды қарап. Сол, ана приказдарды көргенен кейін екеуі де басын сайқайды. Бірақ енді тәртіпке келтірсін деп риза болып кетті. Содан кейін Жымбайт ауданында мен бірінші болып районда жедел жәрдем аштым. Бұрын соңды районда, ешбір районда болған жоқ жедел жәрдем. Тағы бір қызығы, мен жаңа жұмыс істеп жүргенде сентябрь айында районның жаңа медицина қаралған бюджеті таусылады. Октябрь, ноябрь, декабрь үш айға зарплата жоқ, тамаққа да, дәріге де ештеңеге ақша жоқ. Бітеді. Сосын мен айттым, бұрын бухгалтер болғаным бар. Сонымды пайдаланып, есепті шығарып, барлығын түгелдей. Сосын исполкомға қойдым өзіміздің, Жымбайтының. Олар бұл мәселені шеше алмады. Содан облыздырапқа келдім. Облыздырап шеше алмадым. Мен өтіп кетті, оған біз бюджет іштен істей алмаймыз. Сосын обл финотделге бардым. Обл финотделде Зверев дейтін бір күшті адам болды. Ол кісі келді. Бюджет алдақшыны түрден болып, саған кім қайтадың бюджетті қарайды? Жоқ бар. Кеттеп қуып шықты. Сосын сол уақытта неде облыс полкомның секретары Серікбаев дейтін марқұм жұмыс істеді. Ол мені қазталып кеден білетін еді, дәрігер ретінде жақсы. Сол кісіге барды мені, кімге председательге кіргізіңіз, председатель Загорулко дейтін. Осындай бәрін түсіндіріп айттым ғой. Райкомның секретары, бірінші секретар болған адам. Сол Зверевке звондап айтты, мыналарың обал ғой. Бұл жаңадан барған адам, жас маман. Енді сонда қайда боланы, қалған уақыттар шыны қайын табады. Район көмектеспейді, облыздырап көмектеспейді. Кім көмектеседі сонда? Шешу мәселесін деп анаған звондады. Ана кісі жай қайтан келсін деп. Қайтан бардым. Сосын барғасын айтты. Ты молодой, но ранний деп осылай қолын. Сосын осында ненің сырымның, Жымбайтының райфинотделі соны тауып алып келді. Тауып алып бардым. Сосын айтты жаңағы керегі. Сол уақытта, ол уақытта ақшамын көмес қой. 134 мың ба, 124 мың ба, сондай ақша кереге. Соны айтты мына, 70% мен берім, 30% аудан іздеп, тап шешіп мәселен деп, сөйтіп, ақшаны жынтығына шейін алдым. Сол уақытта, соған қарамастан келесі жылы жаңаға айттым ғой. Жаңа жедел жәрдем аштым. Сосын, мен ауданда, менен бұрын қит етсе жаңағы бір қатты жыл ауру болса, санавиация шақырады екен, мен уақытта бірде бір санавиация шақырылған жоқ. Бір рет қана шақырылды, ойты бұлдырды да ол уақытта мына. Су тасқыны ватыр, су жоқ, жүретін жан жоқ, мүмкіншілік сол уақытта. Сол санавиация бір рет сол бұлдыртыға шақырды қалған уақытта. Өйткені мен өзім көп операцияларды өзім жасайтын бастадым. Жаңағы елдерге операцияларды көп жасайтын болдым. Содан мен ауданда үлкен дәрежеге ие болдым. Менді аудан жақсы көре бастады. Бастықтар жақсы көре бастады. Сөйтіп жұмыс істедік жақсы. Мені олар әлімгер өздері жемлек деп есептейді. Мен тасқалы алыппын ғой. Жақсы, керемет аға, рахмет. Облыстық денсаулық сақтау саласын басқарған уақытыңызда халықтың игілігі үшін жасалған оң өзгерістер көп болды. Осы бір игі бастамаларды өзіңіздің аузыңыздан естісек, естеліктерге құлақ түрсек. Жұмыс істегесін беріліп істеу керек, іздену керек. Соны қалай еткенде алға бастырам. Я жаңа басқа жетістіктерді болып отырған жер жүзінде, республикада, одақта, осылардың қате болса шет шығасын, осы енгізуге солай етіп тұрысу керек. Мен бір жыл жұмыс бастағаннан кейін мені Москваға 4 айлық сол бас дәрігерлерден дайырлайтын оқуға жіберді. Сол оқуға барып 4 ай оқыдым. Сонда бірталай жерге бардым, көрдім. Соның барын тоқып жүрдім. Сосын ту Болгарияға апарды. Онда болдық. Сол көргендерімді сосын жайлап енгізе бастадым. Бірінші енгізгенім келгеннен кейін анау Ленинградта болдық. Ленинградта сол уақытта бірінші рет
линзы козгы гетін, козлырықтың орында линзы гет. Олақта твердый дейді, онда мяккей жоқ, мяккей шеттен әкелімдетін соңынан. Сол өздері жасайды, өздері кигізет солай Ленинград. Сол цехта болып, соны көріп барлығым, содан келгеннен кейін, сол бірек айдан кейін, анау заведующий отделение Ғаббасов дейтінді шақырып алып, Ленинградқа осыны үйреніп келдіп, мен бірінші республикада ленді киюді осы оралға бастаттырын кіргізген. Содан барып, ленісінді алып келді, үйреніп те келді, солай бастадық. Енді ол жұмыстың қиыр шеті көп қой. Мынау жаңағы айттым ғой, Болгарияда бір облыста болғанда бір қызық нәрсені көрдім. Оларда бізде бюджетті бергенде статьяны береді, мынау зарплата, мынау начисление, мынау медикамент, мынау тамаққа, мынау твердый инвентарға, мынау хозрасходқа, все. Соны артықша алмайсың. Мысалы үшін мягкий инвентардан экономия болса, оны басқа статьяға ауыстыруға правың жоқ. Зарплаттан болса, оны басқа статьяға ауыстыруға тоже правың жоқ. Барлығы шекте отырады. Ана Болгарияда көргенім, оларда жаңағы жыртық простыня болса кішкентай, соны жамап, керемет жасап пайдаланыпты. Жыл сайын простынялар, наволочка барлығы, солар жыл сайын ауыстырылып тұру керек. Ал жыл сайын ақша қаралады оған. Уақыты келгенде списание жасап, соны орын толтыра бересің ғой. Он сол ақшаны, жаңағы простыня алатын қаралған ақшаны экономия жасайды, жаңағы простынияның жыртығына шейін жамап, керемет ұстайды, таптаза. Сосын сындыған отырғыш анау болса өздері оңдайды. Орнына солай. Соның барлығын жаңағы қалған экономия ақшаға ана дәрігерлерге повышение зарплаты жасайды, я премиальный бір солай істейді. Соны көріп болдым. Соны келген бойда осында сосын сол методты пайдаландым. Анау ЛТП дейтін болды. Әлі де бар. Сонда мастерскую ашты қыздырып, соңынан барлық больницалардың жаңа сынған отырғыш столдарды сонда жинаттырып, сонда оңдаттырып, қайтан алдырып, сосын солай етіп соны бастадым. Солай етіп жүрген кезде енді не көп аурудың ішінде мына жүрек ауру, қантамыр аурулары көп. Жүрек ауруынан инфаркт дейтін болады. Инфарктмен ауырған адамдар очаговый дейді, обширный инфаркт, трансмуральный түр көп. Соның ең жеңілі жаңа очаговый инфаркттар, соның өзі 2,5 айға шейін бюллетенде жүреді. Енді әлгі қатты обширный инфарктар 4-5 айға шейін бюллетенде жүреді. Осыны қалай қысқарту керек? Сосын ойлап алдында анау жаңа неде оқуда болғанда 4 айлық сонда естігем. Көп жерде Россияда кардиологиялық больница бар, бірақ олар сол шыққаннан кейін санаторияға жібереді. Бірақ санатория не бар, 24-26 күн ғой. Сонымен бітеді. Мен ойладым, ол дұрыс емес 24 күн. Сондықтан қалай да керек, мына сол уақытта НИБ-да профилактория ашылды. Кальцилық қосылған не салды ғой. Соның бастығымен жақсы жолдас едім, дос едік. Профилактория тапсырыларда айттым ғой, маған сен 30 орын бер. Сонда мен ана жүрек ауырған адамдарды реабилитация өткізім сонда деп. Сөйтіп реабилитационный отделение аштық. Бұл Союзда бірінші, бұл еш жерде жоқ. Соның арқасында жаңа 200 күн жүретін больничныйдегі адамдардың қысқартып 120-140 күнге түсірдік. Соған таңғалды ғой. Таңғалып сенбей әуелі сол осында келіп, Москвадан да келді, сосын өзіміздің республикадан бірінші зам келді, Грибан дейтін, сосын Речпрофсектор дейтін болады, соның басында келді управление Речпрофсектор. Солар келіп, бәрі қарап, мұны дұрыс пайдалану керек, осында істеу керек деп. Осыны істедік. 90-шы жылдары әр орталық ауруханалардан бөлек болу керек деген бастама көтердіңіз. Ал соның игілігін қазір халық көріп отыр. Ал орталықтардың еншісін беру кезінде қандай қиындықтарды еңсердіңіз? Қайта ашу барысында қиындық біріншіден, мысалы үшін кардиологияны ашқанда, әрі орын жоқ, әрі штат жоқ, әрі ақша жоқ. Түсініңіз бе? Соған қарамастан 2 райком болды ғой қалада. Сол райкомның 2 зданиясын маған берді ғой. Соны пайдаланып, соның біреуіне
ескі роддомды көшірдім. Біреуіні балалардың облыстық балалар байында ұрқаны шасадым. Сосын сол ана жаңағы ескі роддомды менен тартып алмақшы болды, соның орнына алдында кардиолог больница аштым. Штатты әр жерден алып, районнан да бір екеуін алдым, осында қаладағы больницалардан да алдым. Сөйтіп тұрып, солардың ақшасымен, бір қазірде, енді бұл август жағдайында болу керек, сентябрь октябрьде өзі формируется штат. Келесі жылға тариф толтырылады. Соған кіргіз жіберу керек қой. Мен соны, бұның бәрі мен жаңа бұғарлықты білгенім арқасында. Соның жаңағын аштында, сондай тәуекелменен, келесі штатқа бәрін кіргізімді жібердім, сөйтіп кардиологический больница ашылды. Біздер 1980 жылдан бастап бірге істеп келатырмыз. Бакен стратегиясы берген, ол айтты областная больница. Біріншіден ауылдың кісілерінің жағдайын қарау керек. Негізі областная деп. Бүкіл бәрі 15 аудан болдым ол кезінде. Бәрін аралап шықтық. Бәрін қарап, қалай екен жағдайы, көмек жасап. Доғдыларды оқытып, су кезінде қарап жүрді, резерв руководящий кадры деп, жәліп-жәліп, солай жігіттерді көтеріп, әзірлеп, нетіп жүрді. Оғысының білімі өте мол, азаматтығы мол еді. Облыздырақты бірге істеді қой, оғысымен. Сағат 9-дан бастаймыз, кешкі сағат 9-10-ға дейін, күн сайын солай. 12 сағат жұмысымша көп болып. Бұл айтан қазір мұна 82-де ғой мен барған неде облыздыраққа. Сонда Бакеннен бастап, ол бастық ғой. Бәрін жинап есептегенде, ғылам специалистар бар, замдар бар дегенде, бәрін жинағанда не бары 17 кісі болды. Тек қана штатның сотрудниктер облыздырақты 17 кісі болды. Сол 17 кісі бүкіл облысының жұмысын атқарып жүрді ғой. Адам баласының жаман құлқы жаратылысынан емес, өскен орта, үйренген үлгісінен, көрген өнегесінен қалыптасады. Ал оны түзету де, бұзылу да жас уақытта болады, деді Мұхтар Әуезов. Ал сізді өсірген орта қандай? Бір уақытта қатар қызмет қылған үзеңгілестеріңіз туралы айтсаңыз. Мен қайда істемейін, керемет жақсы коллектив болды. Анау жаңа қасталықты істегенде, менімен жылап айырылысты керемет кәдімгі сондай. Жымбитті да кетерде жылап айырылысты. Одан кейін Тасқалада істедім 5 жыл. Олар менен жылап айырылысты. Қайда істемейін, мен коллективім бәрі. Мен деді олар жақсы көріп, олар да мен сондай қатты сыйлады жақсы көріп. Одан қайтып келіп, мен деден Тасқалада істеп жүрген жерімден Тасқала ауданы өте жұмыс істеуге қолайлы аудан. Мен барғанда ол ауданда небары 55 койкілік больница болды. Бір амбулатория 3-4 бөлмелі, бір үйен соңынан редакция болды. Ал сондай қиын жағдайды екен. Соның бәрін көтеріп, 5 жыл істегенде мен 14 жаңадан фельдшерско-акушерский пункт салдырдым. Больницаны 120 койкіге жеткіздім. Бұрынғы исполкомның зданиесі ОШ 60, білесіз үлкен исполком салып тұрған райфинат дел бәрі сонда болды. Соны түгелдей алдым, амбулатория жасадым. Сосын жаңа больница бастадым. Осының барлығын қиып кеткім келмеді. Мені апкомға шақырып, менен сұрамайды. Айтты осындай, сізді областной больницаға бірінші замғылы ауыстырмақсыз. Мен айттым, мен Жымбитте істеп больница істеп кетіп қалдым, мында дарай больница істеп кетейін деп тұрмын. Мен бір типовой больница жұмыс істеген біледі ауданда, мен қазір осындай істеген еңбегім бар. Кеткім келмейді дедім ғой. Оны сізден сұрамайды деді секретар, татанып дейтін болды. Сізден сұрамайды келесі деді. Сөйтіп областной больница келдім. Сосын мен больницада үлкен жаңалық енгіздім. Оның біріншісі жаңағы дәрігерлер апкорт жасап келгеннен кейін
история болезни дейтін болады, соны толтырады, ал болын жағдайларын каждый ауруға. Бір врачта 20 ауруға шейін болады, 20 история болезни, соны толтырып, жазу керек уақыт кетеді көп. Соның барлығын, оны жаңағы, мен бір Ленинградта болғанымда Ригаға барып көргенім бар. Риганың республиканың больницасында. Оларда жаңағы централизованы. Телефонмен диктовать етеді, анда машинка затты, печат етеді, әкеліп солай. Соны енгіздім. Сосын аудандарда жаңағы электрокардиограмманы оқу шамалық бәрбірде оқи алмайды врачтардың. Соны қалай тұрып жаңа инфаркт айттым, көп инфаркт көп сондай. Сосын сол уақытта шықты, жаңа аудандардан телефонмен электрокардиографты беруге болады мында. Соны бірінші республикада мен енгізіп областной кабинет ашып, оған прямой линия керек жаңа телефонға. Связдан прямой линия жаңаға ақыл оңай нәрсе емес. Соны уговорить етіп, жаңа сәтекіп дейтін болып, жақсы жолдас едік. Соның арқасында солай әйтеуір болмағасы сол көмектесіп прямой линия өткізіп, соны біз аудандардың электрокардиограмма алып, мына кісі инфаркт бар ма жоқ па соны беріп тұрдық. Осыны енгіздім. Содан кейін сосын жаңағы больницада 22 отделение бар. Соның барлығы 22 отделениенің аптеке келеді, сосын жаңағы неге барады, прачныйға барады. Прачный сестра хозяйка говорит, обязательно бір санитарный клестер парад. 22 отделение, 2 кісі барғанда 44 кісі ма. Аптеке дәрігерлер, старший сестра келеді, қасына бір санитарканы или сестра клестеріп келеді. Тоже 44 кісі, не, он сонда есептеңіз, тек қана 88, 100 кісі, қопшымшар уақытысына біл тежіреді. Бұны қалай, сосын соны ойлап, мен не істедім, бір машинаң, Волгының төбесін алып тұсап, кузовын қалдырдым да, сол машинаға тәртіп беріп, сол былай ететін болды. Жаңаға анализдерді бәріп тапсырады ғой. Сол анализдерді жаңа машина өзі алып барып, отделениені апарып лабораторияға береді. А әйтпесе, каждый отделениені жаңа 22 дедім ғой. 88 22 қосын, 120 болды ма? Вот. Соны каждый сестра апаратын ол апармайды, ана машинамен барып, өздері жинап алып. Сосын жаңа дәріні шығарып қояды, отделениені жаңа машина. Бір кісі ғана жүріп, машинамен отделениеге апарады. Тым анаға жүріп жүрдін 120 кісіден көп болса, 10 шақты кісі жүреді, басқа жоқ. Осыны енгіздім. Содан кейін енді алды да, одан да шақырып алды да, тағы да апкім, сен осындай неге областная деге бастық қылып сайлағымыз келді. Ол не болып қалды, мен ниетім жоқ, барасың болды. Сонымен сосын сөйтіп, начальник областного управления здравоохранения дейтін бастық қылып қоя берді. Соған 81 жылдың январынан бастап кірістім. Вообще 80 жылдың аяғында мен тағайындаған. Содан сонда 16 жыл 4 ай жұмыс істедім. Медицина саласында шәкірт тәрбиелеуде де сүбелі үлес қосып келесіз. Сізден бағыт алған, алдыңызды көрген шәкірттеріңіз туралы айтсаңыз. Шәкірттерім, Құдайға шүкір, көп төгіп алады. Көбі дүниеден өзіп кетті, пенсияға шығып кетті. Қазір істеп жүргендер бар. Ал менің шәкірттерімнен мынау нешеуі, төртеуі облыстық денсаулық сақтау басқармасын басқарды менен кейін. Енді төртеуі бесеуі мына облыстық ауруханалардың әрқайсысында областной больницасы бар, онкологический больницасы бар, детский больницасы, соларда 5-6 соларда жұмыс істеді. Осылардың бәрі менің шәкірттерім күніндегі. Шәкіртің өзіне орып тұрса мақтану керек деп. Мақтанамыз әрине. Жақсы, рахмет. Сексен бесінші жылдан бастап мені Бөкей Ордасы аудандық ауруханасының бас дәрігері болып тағайындағаннан кейін ол кісімен жете танысып біліп жұмыстас болдық. Бақтығали Ахметович бізге рухани әкеміз, атамыз деген сияқты болды. Мына қазақта өз ата бабаларынан бастап жеті ата деген болады. Енді оны бір жағынан қазақтар жаңағы айтады, қазақта жеті атасы өз атасымен бөлінбейді. Өз атасы, нағаш атасы,
кіндік атасы, сүндет атасы деп, соның ішінде жетінші атасы адам өзі-өзін өмірге келіп неткеннен кейін пір тұтатын адам болады дейді. Осы медицина саласында қызмет істеп жүргеннен кейін Бақтығали Ахметовті сол пір ата, пір тұттық біздер. Себебі ол кісі тонау совет кезінде Москвада өткен дәрігерлердің съезінде облыстық денсаулық сақтау басқармасының арасынан съез басқарған адам. Енді ол кісінің талап қойғыштығы, жастарға ақыл кеңес беруі өнегесін көріп, біз соларға қарап бой түзеп, сол кісінің талаптарына сәйкес болайық деп неттік. Ол кісі тек қана медицина саласында емес, мынау еліміздің тарихы, ескінің сөздері, мынау ақан сері тағы басқа Біржан Салдың әндерін тарихын айта отырып, жиын отырыстарда жаңағы шырқап жүретін Бақтығали Ахметовтің талап қойғыштығы, жастарға деген қамқорлығы ерекше болды. Ол кісі әрқашанда сөйлескенде амандық саулықтан кейін келін қалай, бала шаған қалай, балаң не істеп жатыр, қайда оқуға, қайда не, қандай көмек керек деген сияқты сұрақтармен жаңағы үй-жайымен нетеді. Жастарға талап қойғыштығымен бірге оларды көтеруге өз орындарын табуға үлкен көмегін көрсетеді. Біздер 76-шы жылғы осында келген түлектердің ішінде 85-ші жылы мен алғашқы болып бас дәрігер болдым. Менен кейін Қалменов Толыбай, Кәкімжан Ахметқалиев, Николай Борисович, Дмитриенко, 6 главврач болып біз 90-шы жылға дейін осы 76-шы жылдың түлектерінен солардың бәрінде қамқорлап жүрді. Оны мен қатал деп айта алмаймын. Өмір үшін күрескен, жаны үшін жан ұшырған талай тағдырға куә болдыңыз. Алдыңызға алғаш науқас келгенде қандай күй кешесіз? Ең бірінші науқас әлінгі несімнен кетпейді. Бір екі мәселе. Біреуі мен жаңа қазталқы аударған бойда бір күннен кейін бе бір 4 жасар бала түсті. Грежа ущемление паховой. Ол опасный нәрсе. Соған операция жасау керек. Операция жасауға ол бала жаңа несіне біз бөлінді, оны мен бала көтермейді. Оған наркоз беру керек. Наркоз беретін кісі жоқ. Мен өзім білем наркоз беруді. Мен институтта жүргенде наркоз беруге араласып қадым өзіне. Әбден үйренген адамын. Сондықтан амал жоқ. Ғаббасып дейтін болды. Ол сол уақытта сол қазталық больницасында главврачтың емдеу жөніндегі жәрдемшісі, көмекшісі. Амал жоқ, соны айттым, сен емдетті бересің. Ол менен бір жыл бұрын бітірген, мен жақсы таныспыз, екеуміз бірінші бітірдік. Менен бір жыл бұрын бітірді ол бірақ. Ол не етіп еді, сосын жоқ, давай кітап та келіп оқытып, мынаны осындай сосын әзірлеп, сосын ол уақытта аппарат жоқ, маска дейтін болады. Масканы салып соған эфирді бүйтіп тамызып тұрады. Оны ана көзінің қарасын қарап тұру керек, пульсін қарап тұру керек, білем, анау наркоз асып кетсе, дейхан іші тоқтап қалуы мүмкін. Соны амал жоқ, соған бергізіп, өзімді қарап тұрам, ол да әйтеуір сөйтіп бірінші операцияны сабалдан удачно жасап шығардық. Сол уақытта енді шынында қобалжығаным қатты рас. Өйткені бірінші ауданда жаңағы жасайын деп отырамын, балаға наркозбенен. Бұл өте қорқынышты. Тәуекел керек. Сіздің ойыңызша жақсы дәрігер қандай болу керек? Бірінші, шын ниетімен өзінің мамандығын сүю керек. Екіншіден, талмай ізденімпаз болу керек. Ал мен тек оқып шықтым, кеше барлығын оқыдағын кітаптағыны білем деп отыру ол дәрігерге үйлеспейді. Сондықтан өнебей өзіңізді жетілдіріп тұру керек. Үшінші, дәрігер өте сондай жүрегі ақ таза болу керек. Мана келген ауруды алдына
мен өзімнің туман болса қайтер едім, я кешім болса, я інім болса, я сол болса қайтер едім дегенде, сол ниетпен қабылдап солай істеу керек. Сонда дәрігер, жақсы дәрігер шығады. Ардым бердім, тек жаңағы алғы қарайтын, ол жақсы емес. Қазір ондай дәрігерлер көбейіп кетті, өкінішке орай. Жақсы, рахмет. Ал енді аға, адамның мінезі тағдыры деп жатамыз. Ғибратты ғұмыр кешу үшін адамда қандай мінез, қандай қасиет болу керек? Адамға шын нағыз керек қасиет – адалдық. Шын етімен адам адал болу керек. Ай, мынаға біреу жамандау, ғибадаттау бұл дұрыс емес. Көңілі кең болу керек. Бауыры сонда кең жұрттың бәріне бауырмал болу керек. Тек қана ағайын тумақ емес. Сонда қана адам шын қасиетті өзінде өзі жақсы сезінеді, ал айналасында адамдарға да сонда жақсы шуақты күн туғызады. Аға, сіз бақыт деген ұғымды қалай түсінесіз? Бақыт деген біріншіден мана өзіңнің дүниеге келгеннен кейін шын өзіңнің жолыңды тауып, еліңе, халқыңа қызмет ету. Жақсы семья құрып, жақсы ұрпақ тәрбиелеу. Осы болса, ең бақыттың үлкені осы. Жақсы, керемет, рахмет. Аға, шақыртуымызды қабыл алып, төрімізден табылғаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жас буынға бағыт беріп, осылай ортамызда аман жүріңіз. Рахмет. Қымбатты көрермен, жанымның жағалауы хабарының кезекті шығарылымы осымен тәмәм. Жақсы күндерде жолыққанша.